бір ретте біз министрлік тарапынан айтқан жоқпыз, маскалар қажет деп. Тағы да айтайын, маскалар, маска сау адамға қажет жоқ. Маска тек қана медициналық қызметкерлерге керек. Сол тікелей тәуекел жоғары, риск жоғары азаматтармен кездесетін шеғарада қызметкерлер, біздің санитарлық дәрігерлер күнделікті 10-20 шақты адам аралап келеді. Сол неге диагнозмен, мүмкін сондай диагнозмен. Соларды қорғауымыз қажет. Оның себебі олар одан кейін басқа науқастарға барады. Сонда маскаларды ауыстыру керек. Сонымен маска біріншіден медициналық қызметке және басқа мемлекеттік органдардың қызметкерлеріне керек. Соған біз қажетті бүкіл жаңағы маскаларды сатып алу жұмысты өткізіп жатырмыз. Өзіміздің складтарда маскалар бар. Мысалы, тек қана сол медициналық және басқа санитарлық қызметтерге. Ал халыққа айтып отырмыз, масканы 100 маска, 20 маска, қазір неге киесіз ол маска? Қазір елімізде инфекция жоқ, жалпы грипп бар енді. Бірақ грипп болса да, масканы тек қана ауру адам, тек қана ауру адам кию керек. Тек қана біз айтып отқан жоқ, сол бүкіл денсаулық сақтау саладағы дүниежүзіндегі министрлер айтып отыр. Маска тек қана ауру адамға кию керек. Қасымызда тұрған, мен мысалы жөтелсем, мынау инфекция бармау үшін мен маскам киім керек, ол міндет, ол тәртіп. Соны айтып, ал құрдан құр маска қазір мысалы өткен айда 20 миллион маска сатылып кетті. Сол аптекаларда. Неменеге? Оның көбісі шетелге кетті. Ол біз білеміз оны. Азаматтар сатып алып жіберіп жатыр мысалы. Пошта арқылы жатты. Шекара қызметі күнде біз экспортты тоқтаттық. Оның себебі әрине ертең осындай жағдай болғаннан кейін қауіп деңгейі көтерілгеннен кейін мүмкін арамызда сондай науқас адамдар болғаннан кейін біз мүмкін соны тәртіпті өзгертеміз. Мысалы, мемлекеттік орган қызметкерлері немесе жаңағы полиция қызметкерлері, магазиндегі жұмыс жасайтын қызметкерлер маска киіп жүрсін деп біз айтамыз, сондай қауіп болса, қазір қауіп жоқ. Енді қараңыз, маска дейміз, енді сондай сөз дефицит құрады. Қазір маска жоқ, бәрін сатып алды. Бұл өзіміздің халық сатып алды. Біз қазір медициналық қызметкерлердің әрі қарай жоспар жаңа план Б-ға қосымша маска алу қажет қой. Сонда қиындық болып жатыр. Оның себебі бүкіл маскаларды сатып жіберді біздің өндірушілер. Ал ана жаңағы шикізат шетелден келеді. Шикізат Қытайдан келеді. Соны қазір біз шешіп жатырмыз. Бүгін ғана арнайы енді жиналыс өтті. Қосымша біраз шешімдер қабылдадық. Қажетті маска, костюмдер бәрі болады. Бірақ оны күнделікті біз алып киіп жүрсек, ешқандай пайда жоқ. Тек қана өзімізге дефицит құрамыз. Сонымен тағы да айтатын, масканы сатып алу қажет жоқ.